Сәлем оқырман. Жақын арада Арунаны жобадан редакция шығарып жіберді. Нұртас эфирде өз жұмысымен қалды. Бірақта Арунамен сыртта ара қатынастарын жалғастырды. Шыны керек, редакцияға Арунаның шыншылдығы ма, қырсықтығы ма ұнамады. Альмира ханым болса Арунаға ма, әлде Миске қатысты ма өзінің ойын қалдырды. Біразы менен бір не айтар екен деп күтіпті бүгін. Мен ештеңе демей-ақ қояйын десем қиындайды жағдай. Мен жай ғана ол деңгейде емеспін. Бірақ одан бөлек айтарым бар деп жазды Альмира. Кімге қатысты деп ойлайсыздар? Нені меңзеп жазғаны бар? Ал Аруна болса шындығын айтып жарылуда. Қаншама жазуларын қалдыруда. Соңғы жазбасында осындай әңгіме қалдырды. Біз ұмыт қалдырмайық. Ораза айы екендігін, бұл ай бірнеше айлардың сұлтаны екендігін. Бұл ай жүрек пен сананы тазалайтын, ішкі жан дүниені жақсылыққа бейімдейтін. Адамгершілікті нығайту керек ай екендігін ұмыт қалдырмайық. Тіпті лас сөздермен біреуді біреуге жаманатты етіп, сыртынан еттерінде жиі асылық сөйлемеңдер деп ескерткен. Кешірімді болыңдар, бүгін бар ертең жоқ өмірде көңілдеріңді кірлетіп ақыларыңды жемеңдер деген. Ауыр сөйлеп Аллахтың жаратқан жүрегіне кірбін салмандар деген. Аллахтан қорқыңдар. Сендерге келген ешқандай апат Алланың рұқсатынсыз болмайды. Алладан қорқыңдар шынайы сеніммен. Оған ғана тәуекел етіңдер. Құран ат-Тагабун surесі 11 аят. Бұл аятта Алладан қорқу, оның барлық ісіне сенім артумен мойынсыну екенін білдіреді деді Аруна. Жалпы Аруна жобадан кеткен себебін балауса ханым айтып кетті. Сыйластық жоқ, Миске ұтылып бара жатқасын қатыспады деді. Оқырмандар болса қосылайық жобасы, Мис қосылайық жобасы болып кетті дейді. Ал сіз қалай ойлайсыз? Ал баршаңызға қайырлы күн, қалайсыздар? Бүгінгі күнім шапқылаумен басталды. Нұртастың машинасында, бірақ Нұртассыз ғой. Сол енді қазір үй жаққа бара жатырмын. Бұйырса қайтадан шығам. Кстати, мен бір күшті, бір өзіме қатты ұнайтын заттар алған болатырмын. Қазір үй жаққа жеткеннен соң, бұйырса бүгін түнде бір кешке таман ба, может, білмеймін, өртетіп қалармын, анпакинг дейді ғой. Сол кешке бір маңызды бір кездесуім бар. Өздеріңіз не істеп жатсыздар? Погода енді күшті.